Hayırlı geç hanımlar ve mırzalar. Tüngü haber bastaldı. Aldarınıza Macarekı koçakta. Мәке, сіз дұрыс билемедіңіз. Бір айналып келіңіз, ар жаққа шығыңыз. Сізді іздеп күтіп жатқан адамдар бар. Елден алғыс алатын, өскен кезде ер болам, сәнді үйлер салатын құрылысшы мен болам. Дәл осындай тақпақты бала кезде күнде жаттадық қой. Ооо, құрылысқа байланысты. Құрылысшы боламын мен ертең деген сеге тақпақ. Үй саламыз деп, үй саламын, қала саламын деген. Сізді жұмсаған себебім де сол, объектілерді көріп келсін деп жұмсаған болатынмын. Ассаламу алейкум, түнгі хабар. Көкежан бо, және Мадияр тікелей эфирдеміз, кері байланысымыз деп тұр. Бізде бүгінгі тақырып құрылысқа İkeminiz var mı? Biz bastaymaz! Ya, bugün tağırıp endi kurls. Osı kurls'tın aynalasında әңгіме қыламыз. Енді мәке, жалпы құрылысқа икеміңіз бар ма деген тақырып. Енді бала кезде барлығымыз үй салдық, соң қасында жүрдік. Үй салдық деп мен енді айтпай қояйын, үй салған жоқпын деп. Бала болып ойнағам десең. Мен кішкентай үйлер салғанбыз енді. Мен кәдімгідей үлкен үй салуға атсалысқам. Атсалысқан не істедің мысалы? Цементтерін араластырып беріп отырдым. Тастарын әкеп, біздер тас басатынбыз. Жоқ, тас тасып, цемент араластырдық, енді үлкен үй салып, кішкентай кезде салмадық, енді бірақ басқа біреулердің үйін салып беруге көмектестік, бірақ өзімізге үй салып үлгермедік. Жоқ, енді жалпы деп отырсыз, мына ұрсып отырсыз ме? Жоқ, үй салдым дегенге айтып жатырмын да. Үйді сен бертін осы жақында ғана салдың ғой енді. Салдым да сатып бердің іше. Бағасын айтсаңшы, отырып болмай. Осындай кетті, осындайға барды деп. Жоқ. Арамызда ең бірінші үлкен үй салып бастаған өзің ғой енді театрда. Мен бастадым, иә. Үлкен үй салып, қызығын көріп, кейін қызығын көрінгенмей қайтан сатып жібердің. Үй салу оңай емес негізінде, бірақ неге екен білмеймін, бізде осы қазақтарға құрылыс деген осы қазаққа тән емес деп. Керісінше, қазақтардың қолынан келмейді деген сөздер көп естіп жатамыз. Осы құрылыс деген біздікі емес қой осы деп. Басқа бір өзге ұлттардікі, солардікі ғой деп ше. Ол қай жұмысқа келсін де қазаққа тән емес сияқты. Мысалы, көлік алсаңыз да, машинаны кім жөндейді? Қазақтар істей алмайды олар. Орыстар мықты істейді. Біздің қазақтар жұмсауға жақсы. Жұмыс жасауға емес. Орыстар деген көлік жөндейтін ашып қойға болады екен негізі. Бір ашылған қазақтар ма? Аты орыстар да, бірақ. Орыстар деген естіп қалсаң. Біз құрылыс саламыз ауызбен. Біреу жасап жатса андай болады ғой. Фундамент құйып жатсаң көршің келіп тұрады, аузында зубочистка әуеттен шығып тұрды. Қашан бастадың? Сонда мынау не ма? Крышаң былай, ертең жел мына жақтан соғады, дұрыс емес дейді. Өзінің үйіне қарасаң әлі бітпеген. Бірақ саған ақыл жіберіп тұр да. Үйі бітіп қалған кезде, үй біткен кезде келіп айтады ғой ол ақылды. Үй біткен кезде келіп тұрады да. Бекер мына жаққа соқты, мына төбеге соғу керек еді. Материалды қанша алдың осындай? Қымбат алғансың. Іштеңке көңілінен шықпайды. Ақыл айтқыштар деген жан жақтан келеді енді. Ойбай, ана фундаментін құйғаннан төбесін жабам дегенге дейін шашыңа қарады ғой, ақылшыларды тыңдаймын деп. Сондықтан мен өзімнің осы үй салғанда, көлік алғанда пікірім ешкім тыңдамау керек. Қалай болсын солай сала беру керексің ба? Жоқ, өзіңнің ойыңдағыдай, өзіңнің армандағаныңдай салуың керек та. Қазақ тыңдасаң, көлік алатын кезде тек қана Toyota мінесің. Басқа көлік көлік емес.
Тастау құрсын. Атарба. Өлік қой өлік дейді. Бұл немінен сұраған екен ғой, бір мықтыдан. Жалпы енді Toyota-ны мықты дейді, Mercedes-ті мықты дейді. Қандай көлік мықты деген кезде, жаңа көлік мықты деген екен. Сол сияқты ол көлікті де, үйді де жаңа болса, ол әрине жаман емес. Кім жасаса да дейсің, ең бастысы жаңа болса болды. Жаңа болды. Біз құрылысты мен қатты байқағаным, осы карантиннің кезінде бізде құрылыс кәдімгідей әркім өзі жасады ғой деп ойлаймын. Өйткені шеттен келген қаншама осы бір шеттен келіп жасайтындардың барлығы карантин кезінде, пандемия кезінде бәрі шетке. Құрылысшылар қайтып кетті де. Содан кейін тек қана өзіміз ғана қалды. Кімдер басында жаңа ана үйді соғатын қазақтар бар екен. Жоқ, маған қазақтар болмайды, керек жоқ деп жүреді. Кейін кім бар, ойбай, кім болса да болды, болады, шақыр жазасыншы деп таппай жүрді ғой. Барлығы жұмыста. Тіпті мен үйімді ақырындап жөндеуден өткізіп жатқанмын, негізі бастағанбыз үйді. Нөлінен бастап жасап жатқанбыз. Өзіміз жасап бітірдік қой соңында. Жабыстыра алмайтын жаңа обойлардың шетін жабыстырып, бір нәрсесін құрастырып, өзіміз жасап бітірдік. Енді біздің қазаққа үй салғанға бір сезон жетпейді. 5 жылға өлді. 5 жылдың ішінде бітірсе онда да. Ой, жарты жылда тұрып қалады, ақша жетпейді дейміз. Бірақ шынымен сіз айтқандай, карантин керісінше өзіміз жасауға үйретті да осының бәрін. Жаңа өзің айтып отқан үй салу, қыш құю, жаңа есік алдын бір нәрсе істеу деген нәрсенің бәріне икемделдік. Ауылда қыш құйып сататын негізінде. Бізде кәдімгідей батпақтан қыш құйып мектеп бітіретін кезде, мектепте оқып жүрген кезде біздің негізгі табыс көзі сол болады да, ауылдарда көбінесе қыш құйып сататынбыз. Қора салады, қақпасын түзетеді, үй салады. Бұрындар бақсы дейтінбіз, мынандай үлкен батпақты салып, екі жағын ағашпен бақсыны қойып, үстіне батпақпен толтырып, енді оңтүстік жақта жаңа жер сілкінісі өте аз болады, сейсмоустойчивый дейді ғой. Сондықтан да бақанасыз батпақпен салына береді. Сондайларды батпағын басып беріп, кірпіш сатып, құрылысқа негізі өте бейім едік. Өзіміз салмасақ та, бірақ кірпіштерін құйып сататынбыз. Сондай ақша бар жерде жүретінбіз деген ғой. Енді жалпы бұл құрылыс деген қазақ қарындаған дүние деп ойлаймын, өйткені ғылым саласына келетін болсақ, объектіні ғимарат дейді. Иә. Сооружениені имарат дейді. Оның салатын адамды марат дейді. Оның астына жұмысшыны арат дейді. Оның келетін машинасы ат дейді. Сонымен осы бір сөзден 40 нәрсе шығып тұр, көріп тұрсыз ба? Бір сөзде барлығы бар дейсің ғой. Иә. Ендеше бүгінгі та құрылысқа икемі қалай екен? Иә. Қонақ шақырайық. Анапыза заводының экс-жұмысшысы. Одан кейін даяшы болған. Бетончик болған ұт құрылыстың бір жағы, көрдіңіз бе? Одан кейін жұмыс болмай қалып, майдаланып блогер болып кетті. Одан кейін қайта көтеріліп кетті. Байып кетті. Қазір қарапайым қазақ. Қарапайым қазақтың баласы. Нұрдаулет! Қош келдің. Сау, жұмысқа кірісіп кеттің байқасыз ба? Неше килограмм сәбіз жегенсің? Бойың деген кәдің бе? Ұзын сәбіз жеген, ұзын сәбіз. Медбрат, қош келдің. Қош келдік. Іштер аман, бәрі дұрыс, сен сау көңіл күй. Бәрі күшті. Кішкене сыртта қобалжып тұрмын саған, уайымдап прямо эфир. Жоқ, уайымдайтын ештеңе жоқ. Енді мен айтқан нәрсе, саланың бәрінде жұмыс істеп шықтым, дұрыс па? Анапызда, Тенгиз, Шымкентте травертин істедім. Сосын барып десем бетон құйдым, стройканы тағы қандай саласың? Үй салдым, кіші жаптым. Отырмаған төбең қамаған екен ғой. Сендерді де бір төбеде келіп отырмын деп қойсаң, бір төбеде бізге келіп отыр екенсің ғой. Кез келген қазақтың баласы шынымен де Алматыға келген кезде, кез келген үлкен қалаға барған кезде міндетті түрде бір құрылысқа жөндеп жұмыс жасап шығасың. Сол жерден бастайсың, келесің да бізден келген кезде бір таныс кішкене таныс көрсең
Tartışı deysin. Ажи көрсөтүп берші маған, көрсөтүп берші. Башаң көрсөтүп берсең болды, өзім істеп кетем арғай дейсің да. Содан кейін барып, міндет түрде, бізде құдірет айтпақшы. Қаладан өтіп барасаң, бір 4-5 ғимаратты айтады, "Мынаны мен салғам. Мынаны мен салғам, мынаны фундаментін мен салғам, мынаны фундаментін мен салғам, терезесін мен салғам" деші. Шымкентке барсаң сөйлерін жасы. Иә, Шымкентте бір зая бар өзі сондай. Байдөйдің жанында биік, сырты травертин, әдемі салған. Бірақ салмай бізді алақтырып кетті. Ақшасын аламай қалды кішігірім сонда. Иә, ол кісі көріп отқан шығар. Рахмет. Нұрдәулеттің ақшасын қайтарың. Жоқ, қазір Нұрдәулеттің ақшасы емес, Нұрдәулет сізге көмектесе алады десе. Иә. Енді құрылыс саласы қалай жалпы? Өзің жұмыс істедің ғой, қиын ба әлде? Негізі қиындығы неде? Қиындығы енді бізде енді көбісі айтады ғой, қазақтар енді строй істемейді, анау-мынау, бірақ білмеймін, қазақтар көп істейді негізі. Бірақ біз бәріміз әйтеуір жұмыс істейміз стройкада. Қиыны жоқ асобы. Шашамайсың. Мен Теңгізде істедім. Ана біз Теңгізде қиын болды сәл енді. Бетон қойдым. Электромонтаж істедім. Сол жақта қиын болды сәл. Өйткені суық болды да мен бетіме жаралар шығып кетті. А так былай қиындығы жоқ. Сол. Енді өзі бұл құрылыс қана жаңа жасаған жоқ бұл. Медик болдым. Иә, медик болдым. Мен енді бір қуантқан ісі Нұрдәулеттің. Қателеспесем 20 отбасына сен үй салдың. Жоқ, үй сал, 20 отбасыға 20 үй деп кішігірім, кішкене бірінші блогер бастаған сөйтіп бастадым жоба. Бірден сразу 20 отбасыға үй әпергім келді былай. Сөйтсем беліме шоқпар, ауыр екен ғой, қиын екен ғой сіздердің жұмыстар. Андай да? Көтере алмайтын шоқпар байлап қойдым деп. Жоқ, жоқ, ең бастысы ниет басталды ғой әйтер. Негізі өзі де біреу лақтырды негізі. Мен үйді көріп қойғам. Мен өзім салақтығым ба? Ол адам да бізді көріп отқан шығар. Бәрі лақтыра береді. Бүгін Нұрдәулет біраз проблемасындағы аға екеуіңіз бірігіп хабарласыңыздар Нұрдәулетке. Жоқ, Травертиндегі ағаға сіз хабарласың, одан нөмір бар. Сіз негізі көрдің ба сайттан? И алам дедім да, андай беріп қоймағанмын заклад ше. И жинай берген ақша 25 миллион деп тұрған общага, 20 отбасыға әдемі тұрған. И 25, 18 миллион жинағанда, аға предоплата жіберейін десем, балам сатылып кеткен қай заман ғой дейді. Қойшы, өтініш десем болмады деді сосын барып. Бірақ одан қайыры шығар, одан кейін әйтеуір бөлек-бөлек әр қаладан үлкен-үлкен бір баспанадан уже 5-ші жиырма баспанадан бердік. Құдай қаласа. 5-ші баспана. Құдай қаласа енді бірақ алдағы уақытта енді өзім бергім келді, ниет болып тұр. Өйткені көп бизнесмендер көп, бай ағаларымыз көп, жағдай жақсылар көп, қайырымдылық істейтіндер көп та. И мен айтады, өзің неге істемейсің дейді. Енді өзім машина аламыз, күшті қылып көрсетеміз инстаграмда. Бір енді өзім ойладым, кеше жоба бастаған тұғым, құдай қаласа енді өзімнің атымнан біреу өзім ешкімге қоспай что көрсетіп кетемін. Міне ағалар, міне бердім бірінші өзім, сізде де кішігірім бір 1% беріп қойыңыздар деген сияқты. Бәрекелді. Дұрыс. Қазіргі кезде блогерсің. Енді Нұрдәулеттің бір жақсы қасиеті бар. Көшедегі таза еңбек етіп жүрген адамдарға ақша таратады. Бізде еңбек етіп отырмыз осы жерде, Мадияр екеуміз. Таза еңбек деші. Таза еңбек. Жоқ, мен просто андай өзім енді осы туралы айтып берсең. Алматыға жұмысқа келемін ғой негізінен. Жұмысқа алмай қойды. Сөйтем да мен блогер болып кеттім. Сол кезде енді просто қазір көресің ғой, кішкентай балдар мафия тайда болады, бір сабақ оқып жүргендер, үлкен кісілер бір сыпырып атады бір. Инстаграмда қараса бәрі инстаграмда оңай сияқты көрінеді өмір. Бірақ шын мәнісінде өмір негізі ақша табу оңай емес еңбекпен. Сол кезде кішкентай балдар мен көріп аға деп үйде машина артында қолайды да жетемін. Бір күні тоқтаймын да әр тоқтаған кезде бір қараймын, просто ниетіне қарап көремін, тексеріп көремін, ақша түсіп қалды сенге деп айтып көремін. Сол кезде барлығына өтсе былай, бұл кейбір кезде обычный бере саламын, просто қараймын көзіне ағып тұрады. Сосын мен міне балам бүгін демалыс бар, үйге бүгін үйге қайтамын. Ол қайтпайды, ақшаны алады да қайтадан жұмыс істейді. Ондайларға вообще қуанамын да, что тоқтамай одан бетер жұмыс істеп жатқандарына. Сосын бір екінші қасиеті, берген ақшасын келесі күні тауып алып қайтып алады екен. Енді өндіріп алады екен осы. Енді оқуымыз ғой, енді жалпы стористеріңді қарап отырамыз әлеуметтік желіде. Анаңыз біраз қарызданған екен кезінде, жағдай қиын болған екен. Содан стройкада жүріп, өзің осы блогер болып көрсем ба деп ойлаған екенсің. Иә, пирамиданың құрбаны болыпсың. Иә, сол туралы бір айтып кетсең, қалай болды жалпы? Қазір неше адамдарға біраз мотивация ба ол қазір? Болды, мен прямой эфирде мамам да көріп отқан шығар, туысқандарым да көріп отқан шығар. Көрмесін деп айтайын ба? Андай пирамидадан қазір көп шығып жатыр ғой енді, барынша сақ болатын нәрсе. Ол неше түрлі жолдармен келеді, сондықтан мен барынша қазір ілінбеуге тырысамын, өйткені мен кішкентай кезде көрдім ол нәрсені. И менде мынандай ұстаным болды да, әкем өмірде өткесін айтты маған, сен бірінші істеп үлгеретін нәрсені ертеңге қалдырма, өйткені ертең істей алмай қалсаң деген сияқты. Возможность. И менде возможность болды, маған айтты мамам, давай жұмыс істе, үйдің үлкенсің, стройк істе, медик оқы, не үшін оқытып жатырмын сені, үш дипломың бар. Дейді, мен айтамын мама, давай мама былай істейік дедім. Мен фельдшер болып 40 жаста үлгеремін.
30 жаста строй істеп үлгерем. 35 жаста вақтылы жұмыс істеп үлгерем. Любой сіздің айтқан жұмысыңызды мен 30-дан кейін үлгерем. Бірақ именно осы блогер сәт бірінші бастау мен возможность кемейді ертең маған. Маған 6 айға беріңіз уақыт. Сол 6 ай жұмыс істеп көрейін. Сол да жұмыс істеп болсам болдым, болмасам қайдам да сіз айтқаныңыз болмайды істеймін деген. Демек, ол әдеттегі ата-ананың аты кім? Ата-ананың сәлем жолдап қойыңыз. Қай камераға? 4-ші камераға. 4-ші камера. Анашым, сәлем. Ауырмаңыз ешқашан. Кез келген ата-ананың ойы, бұл енді блогерлік, өнер бәрімізге солай деген, енді өнер, сен балам өнерде жүре бересің бе, бір адам құсап жұмыс істесейші деп, кәдімгі бір жұмысқа тұршы деп. Блогерде бір мамандық, қазір бір мамандық болып қалды ғой ол да. Кәдімгідей адамдар оған оқиды, кәдімгі оның сабағы бар деген секілді, ақша төле, маманы бар, оның жолдары бар деген секілді. Ата-ана сен енді шынымен де анаң бұл бір мамандық емес деген секілді. Бір жерге бір пенсия түсіп тұратын, кейін өзің пенсия алатын. Бір жерге тіркеліп тұрып жұмыс істейсің деген ғой. Бұл жерде Нұрдәулет пирамида дегенде жарнамалап жатқан жоқ, ал бізде жарнама. Қастырамыз, енді Нұрдәулетке қалетін болсақ, бір үлкен қаланың әкімі сияқты. Оқырман саны 3 миллионнан астам. Алматы қаласында 3 миллионнан астам халық бар. Бір қаланың әкімі болып тұрсың ғой. Ауыр ма әкім болу? Ауыр. Неге мына шаңырақ жақтардағы жолдар жасалмаған деп бас салды? Енді жаңағы тақырыпқа оралайық, я, жалпы қалай болды соң бәрін толығырақ дұрыстап айтып берсең осы жерде. Халық жаңа деп қалып кетті ғой. Инстаграмда бір негізі ютубермін ғой мен, ютубта түсіретін ол видеолар. Бірінші ютубта. Негізі құрылыста жүріп бастадың ғой сен. Иә, құрылыста түсіріп ары бері хобби болып жүрдім. Негізі андай да маған сіз айтып тұрсыз мен, сіздер бастағанда да квенде бір не жоқ еді, бір цель жоқ еді. Қазір квенде айтып мысалы үлкен сахналарда жүр. Бізде де сондай жоқ. Мен бірінші блогер болғанда ешкім жоқ тұғын дейді. Осы Нұрдәулеттей болады ау, балам хотя бы дейтін дейсің де. Ешкім жоқ, просто ауада. Сен де еліктейтін ешкім жоқ. Иә, еліктейтін ешкім жоқ болды. Мамаң да үлгі тұтып, мынандай болады ау деген андай үміт жоқ та. Сондай үміт жоқ болды да. Ауада тұрдың деші әшейін. Бүйді Алматыға 6 ай дедім, сөйтіп 6 ай егер бір ақша салсам сізге, ақша сұрасам сізден, болды мен қайтарып алыңыз ұрысып деймін. Болды деп, ақша саған да жоқпын, сұраған да жоқпын. Қайтқан да жоқпын дейсіз. Қайтқан да жоқпын. Қайтқан да жоқпын. Солай солай. Осы жақта жүрген білген де жоқ олар десе. Сөйтті да, түсіріп жүрдім мен, жұмыс қалмай қойды, тек түсіріп, жанымда достарым болды, Ахон, Баха деген солар бірге поддержка жүрді. Солай, жүрді. Олар сәл блогер тұрған, сәл жұлдыз тұрған. Мен ең бірінші, сол Ахон, Баха Бупер, Замани бар ғой, Нармани десе. Сол үшеуінің фан встречасына барғанмын ғой мен. Оқырманы барып қарап тұрамын шеттен. Мен блогермін ғой, мен Ахон ғана дайын. Дейді қарап тұрмын шеттен, қалайсың? Қыздар көп енді, шулап суретке түсіп жатыр, мен қарап тұрмын. Сөйттім да, бардым, десем, Баха мен Замани көтеріп кетті төбеге, мен Ахон қалып кетті, Ахон мен танып тұрсың ба? Иә, кезде ютубер жоғары шықты, жоғары шықсам, Баха Бупер, Баха деген жақтырмайды. Өзіміз отырайықшы бүйтін алып. Шыға тұрасың ба деп па? Баха Бупер деген инстаграм жұлдызды бізді көріп отқанша жаңағы Травертин, Баха Бупер тағы үшінші кім еді, сол үшеуін хабарласыңыздар. Жоқ, ол енді любой адам шаршап тұрды адамдардан. Сөйтті да күлді, мен бизнесмен ғой кішігірім бұл кезде, жұмысым болған бизнес. Сөйтіп енді жүрінде апа бір жерге отырғызайын деп отырып, сөйтіп кейін танысып жосып Алматыға шақырды. Алматыға барып мен просто бір нәрсені не алмайтынмын, мен рисковать етемін да, көп қорықпай бара беремін. Тәуекелге бара беремін. Бірақ есептеймін енді, тәуекелге барамын да, сөйтіп бастадым, солай жүріп кетті. Негізі ең дұрысы мен қай кезде білдім, что нормально успешный болуды. Успешный болу мен үлкен адамдар сияқты айтады ғой. Өз күл жүргенше бойым ұзын болғаннан кейін қатты үлкен адамдар сияқты. Сен мысалы бергенші жаңағы мен блогер болу жобасында қалай блогер болғанын сездім. Когда мен өзіме ақша құйдым, что мен өзім жұмыс екенін білдім осы нәрсені, сол кезде мен жоғары қарай кеттім деп ойлаймын. Мамандық ретінде қабылдағаннан кейін барып, иә, мақсат қойдым ба күнделікті инстаграмда? Мен 10 мыңнан бастадым. 10 мыңнан бастап, бірақ мен өйттім, 10 мыңнан бастаған кезде бұйырсам миллион болады деп айқайлап жүрдім тұғым. Сол кезде 100 мың шығар деп қателеспейсіз деп айтатын адамдар. Бұйырсам миллион болады деп біледі бәрі. Менде тұр ғой инстаграмда актуалькада. 100 мыңнан бастап бұйырсам миллион, бұйырсам миллион, бұйырсам миллион деп кәдімгі шынымен миллионға жеттім. Өзіңнің түп санаң мықты болып тұр ғой сенің. Аффирмацияң жақсы болып тұр ғой сенің. Мен ондай кітап ештеңе оқымағанмын, просто әшейін
Чисто, мында мен окумагам вообще. Өзүңнүн мектеп окуган чыгарсын? Мектеп жок. Сразу колледж. Бирден. Я колледжге түшүп, анан 9-чу класстан. Не көтөсүз? Алдаймасаң көтөгөн. Бак шатасып берип койгон. Бак башка жактан келгендесиз, колледж жактан келгендесиз. Жок, Илон Маск эмессиңиз, э? Блогер деген негиз азыр ал бир мамандык па? Я енді қарасаңшы, мен сіздер шығарсаңшы, жүргізуші боласыздар осындай, мені бір жерге шақыратты тойға. Мен не істеймін? Ән айтпаймын. Ақша тарат. Ән айтпаймын, би билемеймін, жүргізбеймін, сөйлей алмаймын, тамада емеспін. Негізгі міндет сұрап жатырмын мысалы. Мен просто қарайтын халық, чтобы, ну, кәдімгі қарапайым қазақтың, чтобы шыққан баласы успешный болып, жұмысы сәтті болып. Исаги менен көп сұрайды. Нұрдәулет, қалай блогер болсам болады деп сұрайды көп сұрақтар. Мен айтамын, осы мектеп ашам ба деймін блогерсіз. Блогерлікті оқыдың ба? Блогерді оқымадым мен. Мобилографты оқыдың ба? Жоқ. Бірақ мен 6 ай, 7 ай Москвада тұрып келдім. Өзім барып, машина сатып та кетіп қалдым сол жаққа. Сол жаққа тұрып, сол жақта полный схемасын көріп келдім. Сол жақ Гусейн Гасановпен таныстың, иә? Шетелдің орыстың блогері. Қалай екен олар сені қалай қабылдады жалпы? Қалай қабылдағанда енді ол жақта енді Москва үлкен қала, ол жақта енді ақша керек бәрібір. Бәрібір достойын бір-бірдей жүргенсің. Ал бізде қазақ дегенде Қазақстанда қазақша сөйлейтін қазақтар көбінесе сәлемдейді. Бүйтіп қарайды, ал ол жақта барында сразу ақшам бар ғой, машина сатып жүрген ғой. Дым жоқ, машина сатып жүрмін, қымбат жерден үй алдым. Барып тұрдым ғой енді. Бір апта дәу үйде бір өзім не істемеймін, бір күні 250 мың теңге тұрады. Тұрмын ғой, не істеймін, ақшам кетіп жатыр. Москва енді сонымен бірдей болу керексің да, бір кезде Гусейн 2-3 күннен кейін. Мен ойлағанмын, 6 ай, 7 айда соңғысы Гусейнмен кездесіп кетемін деп енді. Гусейн деген нормальный блогер ғой ішінде ең. Сөйтсем 3 күннен кейін кездесем ғой, құдай өзі беріп. Мен мақсатым ғой, мақсатым ғой. Ар бұт қолмын. Қалай шықты сен? Гусейнге қалай шықты? Бір встречада жолығып қалдық, мен әше үндемей отырдым, мен мақтанып жүрген жоқпын, спокойно отырдым, кәдімгідей қарапайым болып. Қарапайым таныстыру жолықтырды ма? Жоқ, Ратбек көрсетті, бір жерде жолықтырды Ратбек, бірақ амандасқан жоқпыз. Мен просто бәрі енді ояқта сәл андай звезда жүрдім, мен қарапайым болып отырдым. Қарапайым бір жеңіп шықты соңында. Үш күннен кейін звондап шығарды, үйге келсей деп келді. Мен өзі активизм мықты еді, осы оқырмандар қатты активизм менікі. Даже Ресейдің даже адамдармен активизм бірдей келеді біздің қазақтардың негізі. Өздері білсе де. Әлемде біз енді интернетті қолдану бойынша, Инстаграм қолдану бойынша екінші орында ма тұрамыз ғой. Сондықтан да біз топқа шығамыз да. Енді халық саны бізде аз болғандықтан, бәрібір қолданыс саны өте көп. Көп болып тұр, пропорциянты. Енді көбінесе жастар, иә? Жастар. Қанша жас пен қанша жастың аралығында? Бастағанда менікі 13 пен 20-29, ең бірінші бастағанда. Қазір енді барлығы түсініп алды, интернет үлкен кісілер де, әжелер де кіреді. Мен қазір 35-18 болып қалды. 35. Кішкентайлар енді мені көрмейтін шығар, енді өсіп кеттім. Стористің көрсетілімі қанша? Ең азы. Ең азы 400 мың. Ең көбі? Миллион. Жарнамаң бағасы? Күнде 15 секундты 1 миллион адам көріп отыр, иә? Сенің 15 секунд. Сол кезде қорқамын, сол неше айында бір жаман нәрсе. Неше айын түсіп сабып жерсе не болады? Үлгермей қаласың ғой, уже болды. Миллион адам уже көріп қойды. Көріп қойдық деп миллион адам. Андай өшіріп алды деген жоқ. Көріп қойды біз деп. Бір жерге ақша тығуды қойдың ба? Ақтауға барып шулатып кетесің, андай барып шулатып кетесің. Жоқ, ақша тығуға қойған жоқпын енді. Просто карантин кезінде болды ғой, мен өзім негізі ақша тығамын деп бір онда ешқандай емес. Просто бір затты сыйлықты беріп кетейін, өзім қатыспаймын енді карантин болғасын деп кетіп қалғанмын. Кетіп қалсам 3000 адам, 4000 адам жиналған Ақтауда, суета, жаңалықта, Нұрдәулет, ол мазақ қылып жатыр халық. Мен білмеймін де ондай адам жиналып отырған. Сөйтіп барсам, кетіп қалдым мен өзім. Сөйтсем бір сол жердегі бір бомж табыпты. Ақшаны. Сағаттық ма? Ақшаны сағат, қымбат сағат қой, 300 мың деп. Ұстап сатып жүр ғой. Ставка тұрғанда не болып отырғандай аукцион болды ғой, 150 мың аламын, 160 мың аламын деп сатып жатыр кәдімгідей. Сол бірақ сол кісі менен кетіп баратқанда садақа сұраған, садақа берші деп. Сосын менде рубль болған, енді теңге болды, рубль беріп кеткен ғой, рахмет деп кетіп қалды. Одан кейін көрген жоқпын, бір 2 сағаттан кейін тықтым. Сол бәрі андай кіргенде енді теуіп жүр ғой, аралдарды, тастардың арасынан бүйтіп теуіп шұқылап жүр ғой. Сол тауып алғанда мен жазып жіпті видеоға, біреу алып алғанда бір қазақ бала алдым, міне квартирасын төледі, бір ай квартирасы бар енді, уайымдама деп қойшы. Иә, қалай ана жақсылық айналып келді деші. Құрметті студия қонақтар, эфир біткеннен кейін қарап жүрмін, бірдеңе тығып кетуі мүмкін, жүрген жерінде бірдеңе тығып жүреді. Бомжа біреу тауып алуы мүмкін. Мына енді жаңағыдай үй соқсаң, құрылыс қылсаң үйге, оны бір мәңгі тұратындай жаса дейді. Ал енді ақыретіңнің тірлігі болса, ақыретіңнің дүниесі болса, сен оны бүгін өмірден өтіп кететіндей жаса дейді да, жылдамдатып тез жаса дейді. Шынымен де сен білеміз, жақында ғана қасиетті Меккеге барып келдің, иә? Қасиетті Рамазан айының қарсаңында Меккеге барып келдің. Енді дүниең мен ақыретті де екі дүниеңде қамтуға тырысады екенсің. Негізі барған себебі ең бірінші негізі өзім бармадым. Анамды, анам жібермекші болды. Мен інім өз анам, інім жаман қатты барғысы келетін, армандайтын тұғын.
anama айтты, инимди қосты мен. Екеуіне ақша жинадым, әрең бір жинадым да ақшаны. Бердім. Сөйтсем, анам бармаймын дейді. Не десем, әжең де апарам дейді. Әжем мен нағашы жан тірі де. Сен ұмытып кеттің, әжең бар екен. Енді мен әжем бар екен ғой, тағы жинайыншы. Сөйтіп тұрғанда сен әжесі келіп, мамам да апарам десе. Қанша оқ кеттің? Ол кісі тірі ме десе. Сөйтіп макетик түсірген ба? Biraz adam cinal kovamı inan. Nakaşı. Sen kimsin apa? Kuda mı? Kuda? Kuda? Pra pra babuşka tvoya. Немыс ба еще? Немыс ба? Ой, жасында әжемді апарам дейді. Мен сосын енді мама ақша жоқ қойдым да інімді қырқайын десем. Інім айтып қойдым, дайындап айтып қойған бәрін ниеттеніп қойған. Ол уже аэропортта тұр. Ол киімдер алып ана оқып алған. Атластан киіп алған ба? Қай фирма барады? 4 фирманың жакетін алып алған ба? Андай дайындалып алғанда ол оқып қатты жақсы көреді, дайындалып алған. Үйтіп мамамды алып жүрсін дедім сөйтіп бір кезде. Сол кезде как раз бір жұмыс шығып қалды да. Ақша түсіп қалып. Мен негізі мына жақта неге бір шетелге қызайын деп тұрғанмын негізі. Сол ақша тұрды да. Бопты енді 3 адам оңай емес қой негізі бір адамға маған жіберуге. Мен жіберем, әжелерім, әжем жіберем, әжем ана балалар ренжіп жүрген, мен жіберетін едім, мен парызым еді ғой деп ше. Осылай тағы да жібересің. Бір қалдым дедің ба? Мен сауымды алып үлгердім деп. Сөйттім да, жібердім, сосын келді, інім айтты күшті екен деп. Осы келесің деп ойланып жүрдім. Енді менде білесіздер ғой енді, әлі этап болды жұмыс істегенде, ақша табатын бір, миллион табасың, 2 миллион, 10 миллион табатын кездерде. Бір ойлаймын да мен, қаншама байлар кісілер жүрді, барамай жүрген. Неге барамайды екен, бір сұрақ болады өзіме. Өзім де сондай болып баратын да өзімде бармайды босамай сияқтысың нұрбет ана күнше бос емеспін ақшаң бәрі тұрады бірақ барамайсың бос емеспін да бір кезде ойландым нұрбет сен алдағы уақытта сен егер үлкен қаражат үлкен халықпен үлкен заттармен үлкен жұмыстар істеген кезде қазірден сен нәпсіңді тыймасаң мен осы қазір кішкентай кезімде ертең ол әңгіме болып қалады мен точно е ақшам болмағанса ой кезінде бару керек еді менің әкем сондай ғой кезінде үлкен бай болған да сол сияқты айтпақ қалайыншы енді ең бірінші осы примерно мына жолға қайсы жолға кетемін ау деген кез болады ғой сонда бұзылам ау деген кезде бір жағым тартып бара жатқан кезде тартып бара жатқан кезде сол алдын алу мақсаты негізі алдын алған дұрыс қой любой нәрсені сол алдын алу мақсатында және өте қатты ниеттеніп бардым и сол уақытта андай сол осы неде қаңтарда бардым ғой иә қаңтарда қай фирмамен қайда қай қалаға не үшін барған жарнамадан кейін білеміз Түнгі хабар біз жалғастырамыз. Бізде студияда қонақта НН деген қайдан алды? ЖЖ дегеннен мотивация алдың ба? Жоқ. Та-та-та ма? Жоқ. НН деген негізі үш бала тұғын Нұрдәулет, Нұркен, Нұрдәулет деген бала бастағанбыз. Бірақ ол кезде екінші... Бүйтпейді екеуін шыға жібердің. Екінші мағына бар тұғын. Ол екеуінде подписчик жоқ десе. Нет, ничего невозможно деген сөз болды. Мүмкін емес ештеңе жоқ деген. Сосын жайлап-жайлап ол андай болды. Мысалы үлкен неге меж демедің мүмкін емес ештеңе жоқ деген меж дегеннен да Нұрдәулет м ежі или керісінше жем деп қоя сал жемдер келіңдер ма ассалаумағалейкум жемдер жоқ күшті бір қарап отырсаң просто енді Нұрдәулеттің несі андай екен көрді тез істеп тастау керек мысалы енді джиджиді сол кезде шықты ғой мысалы неге мысалы көрдің алқашын үйленіп тастамайсың а бойдақ қой айтпақшы бойдақ қой үйлену керек бойын кетіп бара жатыр неге көріп отырсан бойдақ қыздар алтын сырға иә бұл теманы қозғамаңдаршы әулетте қатты ауыр тема деп жартысын таппай жүрген жандар болса студиямызға хабарласыңыздар жартысын таппай жүргендер болса бізде целый отыр деп қойсаңшы бізде бір жарты отыр десең полный бір жарты отыр иә ал осы темаға неге білмеймін қазір нешеге келдің қазір 24-темін пара уже да енді жоспар мүмкін жоспар болып тұрған шығар қазір мына биыл мынаны жасаймын келесі жылы ананы жасаймын бір белгілі бір мақсат үйленуге план болмай тұр ма сонда жоқ негізі әкем айтады ерте үйлен деп айтады мен 16 жасында үйлендіріп жүрмекші болған әкем қазір ойлап қалмын 16 жасында жылап қашып кеттім де 18 жасында үйленсем қазір да қазір үш балам ба болып тұрады екен ше оңайда білесе үш балаң болады қазір үш балам әйелім екі қабат болады бізде примерно да мысалы үш баламдай болатын еді да күшті да еще шашы түсіп қалатын еді
Bırak yani sonunda işte bunu kazanın. Cima dörtte miyim? Korkatın burası da miyim? Plandamayım da jel, plandamağım da. Yani kaz tüngü kabardı. Kakaz avulda küştü karapayım kızlar karap oturgu. Деп пайдаланып қалсаң андай. Деп қарапайым алдын басып қызын сразу. Мен дайынмын деп пуп қасым шығармай отырса. Негізі ерте үйленген жақсы. Өте жақсы. Мен 24 жасымда үйленген. Қанша? Олан да ерте үйленген жақсы. Мен 25-те үйлендім. Қазір менде 3 қыз, 1 ұлым бар, Құдай берген. Күшті. Не, сондықтан да үйлену керек. Бала бақыты керек қой. Деуанда үлкен сияқты. Бізде енді анаңыз айта ма үйленді? Ой, әулет пе? Қазір уже оқырмандарым Андай бир қызбен мен көшеде мен даже мен елестетем де өзім примерно бір күнді күнімді алсам күнде азында жаным 4-5 бала шығады. Көмекшім, досым, помощник, анау мынау бәрі команда, съемка. 7 баламен көшеге шығамын. Маш 2 машина боламыз. Қазір өз 2 машина. 2 машина шығамыз. Бір жерге отырамыз, тамақ ішеміз, кешкісін келеміз, анау мынау кешкісін бар отырамыз, бір жерге жұмыс, кездесулер, проекттер, съемка, история сүрем, осы кешкісін түн ұйқы. И мен қашан даже мен кеше бір ойладым, бір күн кездесейші бір қызбен дедім. Бір әдемі қыз көріп қалдым, бір духым жетіп бар таныстым. Бар Ничайны әшін бір киноға кірейін деп бит. Барып қабым, ой бай. Көшеде бәр түсіп қойсаңыз. Осы не істеймін ана қызға да. Бит, ойлаш енді. Қаш деп. Анаңызға кетші ғой. Қаш деген. Енді ойлаңыз енді. Мен әр қызбен білім үшін танысу керек. Анаңызда қашып бар, біраз жерге кетті. Не үшін қашып барады деген. Біраз жерге кетіп қашып барған ба бірақ? Ойлап отырмын да қазір енді танысу үшін кездесу керек пе? Әр кездескен қызымды интернетке шығара берсе мені Бұрында бабник деп ойлап кететін сияқты бүкіл жерде жүр. Не ойлап кететін сияқты. Оны мен жасырып жүрмін бабник деген сияқты. Жоқ енді бір мақсат бар ғой. Или әлде інің жол сұрап жүрген жоқ па? Әзілдеп сұрайды бірақ енді аттамайды жол. Нешеде? Бағдәулет қой есімде. Бағдәулет 2000 жыл қаншада? Ой 22-де ғой түйе ешектай болды ғой. Ешектай болды. Ойдасың ғой. Баха күтті. Күтті. Кет қалмады көзі жасы. Е? Құдай қаласа енді осы мен бабам өзі 35-те үйленген бірақ. Мен тәй. На жұмсақ қаншасыздар? Екеусіңдер ме? Екі бала, екі қызбыз. Екеу тұрмыста ма қыздар? Жоқ, кішкентай ғой. Кішкентай ма? Үлкені? Үлкені мен. Сенсің. Үлкені кім еді десе? Үлкен тұрып өлшесе өзінше. Анаңыз Түркістанда, Кентауда. Кентау Түркістанда екі жерде. Аха. Қарындасым ғой, әнім сол жақта. Бағдәулет Түркістанда ма? Иә. Сен Алматыдасың. Ой, кекіре берді ғой, иә. Жоқ енді осы жылға, енді 2022-ге бір, неге бір шыны керек жаңалық қылып ауылға келін апармасқа? Құдай қаласа, оған асыр Түркістанда той жасаймыз ғой. Шақырамын ғой. Қазір көздеп жүрген. Қазір сол, енді осы бір ойлап, өзім планым бойынша былай, 2022-де бір өзім жар болуға лайықты жанды тауып қойсам деп ойлаймын. Айтпай Инстаграмға ешкімге. Соны тапсам мен бірақ шынымен тап жоқ мен ойлайды ғой көбісі жастар нұрда өтті қалай қыз жоқ жоқ тапсам келесі жылға или осы жылдың соңында ма үйленсем деген ниет бар ниет бар неге дауысың дірілдеп кетті білмеймін ғой біртүрлі денем түршіп кетті қорқынышты сезім мен бәрін уәде беріп жатқан сияқты болып қалдым үйде 10 галстук қағып алдым тойдан 3 рет күйеу жолдас болдым бәрі бар ол үшін менде балам да бар десе бәрі тойлардың бәрінде галстук қағып алдым Беташардағы суды іштім, бәрін көрдім. Ана тез заған суды ішіп көрдім. Беташардағы суды болмай кетті барын. Беташарда таяқ ұстап тұрдым десе. Ол да көмектескен жоқ. Көмектескен жоқ қайсысы. Біраз нәрсе істеп тұрсын. Негізі өзің әрекет қыл керек қой. Сол өзімнен ау деймін. Сонда бізде андай той ана салатын поднос пен конверттер мүмкін сол көмектесетін шығар саған. Ендеше шақырайық Нұрболхан Шарапов. Қалайсыздар, амансыздар ма? Көңіл күйлеріңіз қалай, жақсы ма барлығы? Әдемі. Бағдарламаға қанша жасында үйлендің? Мен 29 жасымда. Мотивация алмай қой бүгін. Жоқ, 24-тен төмен қарай мотивация беріп отырмын. 29 жасымда үйлендім, 2 жылда 3 қызым бар, ештеңеден кеш қалған жоқпын, нормально. Ең бастысы нәтиже. Ең бастысы нәтиже. Нәтижеге жұмыс жасайық. Сен неше балаң бар? 6. 4. Ойына кірсек кірді. Жоқ, 4 балаң бар ғой сен. Шүкір. Неше жыл үйленгеніңе неше жыл болды мысалы? 9. 9 жылда 4 бала. Мен 2 жылда 3 қыз мысалы деймін да. Бағдарламаға әрмен қарай көшейік. Қош келдің бағдарламамызға. 3 түрлі образ, біреуін таңдайсың. Қандай образда ойнайтынды қазір бүкіл халық көретін болады. Ашып оқып берсең болады сосын. Біреуін таңда. Неге бәрі ортасын таңдайды?
Құрылысы. Құрылысы. Сторис-ке салғы. Тақырыпқа байланысты қоя салған болып тұр ғой біздікілер. Демек құрылысы боласыз. Тақырып. Құрылысы ма? Өз айтып отыр еді бағана. Құрылысқа қарасыз. Еске алдым болды. Ендіше мына жерде босатыңыздар. Құрметті қонақтар, құрметті жүргізушілер. Қошем айтып көрсетейік. Арқала келген үш жаңалығым бар, үшеуін оқып берейін. Енді бүгін ол кісіні айту керек шығар, мүмкін жерлесіміз болғаннан кейін айтатын шығармыз. Жириновский дүниеден өтіпті, ол нақты ақпарат болыпты дейді. Алдында бір дүниеден озған кезде бұл ақпарат өтірік жалған деп шыққан болатын. Бірақ дегенмен де енді айтып кетті, бүгін нақты ақпарат екен, 76 жасында дүниеден озған екен. Енді дегенмен де 8 рет вакцина салып, оның ешқайсысы көмектеспеген болып тұр ғой. Енді Жириновский 1946 жылы 25 сәуір күні осы Алматы қаласында дүниеге келген екен. Жерлесіміз болғаннан кейін айтамын. Тағы да бір екінші жаңалық осы кісіге байланысты. Ол қараңыздар, Тараз қаласында нөмірі 13 мектепте осы Жириновскийдің суреті қойылған дәптерлерді ұстаз оқушыларға берген. Және ЛДПР білесіздер, Ресейдің партиясы, және сол партияның атынан да оқушыларға сыйлық таратқан, ертегілер кітапшасын сыйлыққа таратқан, не үшін таратқан, неге бергенін, не мақсатпен көздегендерін ешқайсысы білмейді. Қазіргі таңда енді тексеріс жүріп жатыр деген ойдамыз, оны хабардар ете жатар алдағы уақытта. Бірақ дегенмен де үшінші жаңалыққа көшейін. Бір үшінші жаңалық, бір жақсы жаңалық, қуантатын жаңалық. Енді айлық пен зейнетақы қанша теңгеге өсетін болды, қазір айтамын сіздерге. Биыл үкімет әлеуметтік салаға 4 триллион теңге жұмсайтын болыпты, құрметті достар. Бұл былтырмен салыстырған кезде 230 миллиард теңгеге артық. Қараңыздар, әлеуметтік төлем бойынша 9% өсетін болады, ал зейнетақы, ынтымақтық зейнетақы бұл 11% өсетін болады. Бұның қызығын 4 миллион 200 мың адам көретін болады, құрметті достар. Бұған қосымша бюджеттен енді 111 миллиард теңге қарастырылатын болады. Осындай керемет жаңалықпен осыны тамамдаймын, құрметті достар. Келесі кезекте бізде талантты әнші, біраз әндері хит болған, біздің кішкентай кезінен де естіп келе жатқан әндері бар. Қара қызым, дара қызым деген білесіз шығарсыз, қарсаңыздар, қабыл алыңыздар. Асан Пердеші! Асеке, көргенімізге өте қуаныштымыз, көрінбей кетіп едіңіз, жарқ етіп, мынандай әдемі көзге бірден түсетін көйлекпен шыға келдіңіз. Қалайсыз жалпы, амансыз ба? Жақсы, Аллаға шүкір. Иә, не жаңалық болып жатыр? Иә, құрылысқа кетіп қалған жоқсыз ба әйтеуір? Құрылыс болды енді, үйді ремонтладық. Өзінің істейтін мамандар бар ғой енді біз. Сіз тек ананы бетпісте, мынаны бетпісте. Кішігірім, біздің де хабарымыз бар енді соны. Айтасың ғой, өзің ойың білгенше, мынандай мен жазып көрек, мынандай мен деген сияқты. Жалпы творчествода не хабар? Концерт, әндер жазылып. Шығармашылықта, Құдай қаласа, биыл өзімнің жеке шығармашылық ән кешіңізді. Ән кешімде Республика сарайында. Охо! Армандаған ән кешімді осы биыл өткізсем деген жоспарымыз бар. Жалпы өнерде сахнада жүргеніңізге неше жыл болды негізі? Санамаппын. 10 жылдан асты ма? Болып қалды. 10 жылда әлі Республика сарайына берген жоқсыз, е? Бердік енді, басқа сарайларда бердік қой, бірақ именно осы Республика сарайына. Енді Республика сарайына концерт берді деген, менше әрбір өнер адам үшін ең үлкен бір статус болып көрінетін сияқты, ой, Республика сарайында беріпті деген сияқты. Енді әрбір әнші мен ойлаймын, әншілікке қадам басқан күнден бастап бір үлкен елдің алдында өзінің жеке кешін берсем деп армандайтын шығар. Сол арманының биыл орындалып жатқанына өте қуанып жатырмын. Енді сол бір үлкен бастамаңыздың басы болсын. Біздің мына студиямызда Республика сарайынан кем емес. Сондай әдемі атмосфера бар бізде, сондай керемет көрермендер бар бізді қолдап отыратын. Тамаша екен, я, қошемет. Ендеше сахна өзіңіздікі. Асан Пердеш, қошеметтеріңіз болсын, достар. Ал кеттік.
Не істеп атсың? Мен пирс ұстап отырым. Да? Иә. Тоққа тығып көрмедің бе бірінші? Ой, қойшы тығу керек па? Жұмыс жасап көрмеген ақ саусақ. Мә, не деген үй мынау, а? Айтса, үлкен, а? Қуаныш. Мәссаған. Ма, алтын қомдағың бар, білесің бе? Мен бар ма? Мен үйдің ескі мекен білесің бе? Кім? Білмеймін, гифімді ұстырады дейді ол. Гиф? Со гиф деген нәрсеге қарсымын мен соны. Қарсымын ше өзім соны. Неге? Білмеймін. Ұнамайды соны нәрсе маған. Нормально емес, сабы отып алдың ба? Көз қарасың қалай өзің? Жақсы. Қалай жақсы? Өй, тегін ғой, қатса бересің ғой, тегін нәрсе ғой. Ол мысалы отысты бере ма шынды мен? Иә, береді. Мен отып алдым мен сол жақтан. Нені? Мына пилососты. Қойшы, жұмысты қой біздің. Қойшы. А, аға ұйымдастырды бригадир. Жоқ, мен мысалы гиф деген ол жеңіл ақша. Стройка деген мысалы адал еңбек, таза еңбекпен ақша тауып жүр. Бұрын істеп көрдің ба стройка? Стройка ма, істегенмін. Да? Бұндай жұмыс істедің бе әлде басқа құрылыс жұмыстарын? Жоқ, ауыр істемеген мында жеңіл, жеңіл жалпы анай. Бетон. Қазір прораб кіріп келеді. Білмеймін деп тұрып қалма. Сен жасай беремін любой нәрсені, иә? Сен бол. Ештеңеден қорықпа. Болды, болды. Иә. Өзі айтасыз ғой, бейді. Бірінші тексеріп көрейік. 1 дециметрде қанша сантиметр бар? 10. 15. Молодец. Он ба, дұрыс па? Білмеймін, мен де білмейді екен, просто молодец. Молодец дей салдым, просто мен де білмейді екен. Он. Не жаңалық? Жаңалық жоқ, сол. Гифке қатысатын тағы. Есеп тұрсың не? Соғыстан кетті ма, фашист сияқты. Сендер ма, құрылысшылар? Иә, иә. Көрінбей тұр ма не? Білмеймін ғой, мынау не істеп тұр мына жерде? Шаңды құрту. Бұл ана мына жерін шаң қағып тұр. Шаңын? Иә. Бойларың ұзын екен, ә? Потолок жақсы істейтін шығарсыңдар. Потолок қоямыз ғой біздер, ә? Потолок. Потолок қоятын шығарсыңдар. Потолок. Потолок қойып жүрсің, айтшы. Қоямын потолок. Қойсайт потолок. Сендерді жаңадан алдық, ә? Ана алдында сендердің алдарында біреуді алғанбыз, ә? Мына жерге TikTok түсірді де танымал болып жоқ болып кетті олар, короче. Одан кейін қыз алдық, одан кейін ол тұрды да сәулелі алтын аямсың деп ол хит болып кетті ана жақтан. Жұмысшы таппай қалдық қой мына жерге. Сендер өйтіп кетпейтін шығарсыңдар енді. Жоқ, біздер TikTok-тан көтеріліп түсіп қайтып келіп тұрмық қой шеге. Болмады ма ол жақтан? Болмады. Болмады? Иә. 100 дециметрде қанша сантиметр бар, айтыңдаршы тез. А, жақсы біледі. Қанша? 10. Қанша? 10. О, мынау топас қой мынау кәдімгі. Маған дұрыс емес. 100 дециметрде он неше сантиметр? 1000. 1000. 1000? Е, мен 100 дециметрлік мына жерге люстра бергенбіз қазір, иә? Соны жаймен ертең қойып жатқан кезде бәрін басып беріп біліңдер соны. Кремерсің өзі 2-де 3 болған 100 метр люстра сыймайды ғой. Е, мына ол 100 кәдімгі ол полный алып тұрады мына жерді былайынан. Адамдар қайда кіреді? Люстраның арасымен кіре ма? Жоқ, сонда өзі қабырап тұрады мынандай люстра. Ана кірген қонақтардың барлығы бүйтіп кәдімгідей бүйтіп кіреді, әдемі болып бүйтіп. Бүйтіп барып кіріп барып содан кейін барып. Жоқ, құрылыс деп жазыпсыз, не жұмыс болады жалпы? Жұмыс болғанда қараңдар, еврореммен жасай аласыңдар ма? Жасайсың ба? Еуропада болған. Краштейн іле аласыңдар ма? Краш, краш, краш емес пе? Краш, марген іштерің ба? Краштейн іле аласыңдар ма дейді? Әдемісің ба дейді, краш дейді. Ой, мынау. Әдемі. Краш емессіз. Әдемі ба? Краштейн іле аласыңдар ма дейді? Іле аласыз, краштейн дейді ме? Білеміз, білеміз краштарды. Краштат демесе, краштейн. Білеміз, білеміз. Сіздер дым білмейсіңдер ғой, сен? Жоқ, білеміз ғой, айша, ойнап отырады. Ойнап отырады, краштейн ба? Нешеу керек сізге кронштейннің? Үш. Қазір мына жерде мына үйдің хозяины келеді. Мына үйдің хозяин деген бар ғой, иә. Шіріп кеткен бай ғой. Не істейді? Шіріп кеткен бай. Гиф ойнатпай ма? Жоқ, гиф ойнатпайды. Ол деген білесің ба? Сахармен айналысады екен, қант сатады. Қойш. Қант сатады. Білесе? Сахар бар ма? Жоқ, қант сатады деймін, сахар бармасын десіз. А, диабет емес қой? Жоқ. Кәдімгідей қант сатады базарда, сонымен қант байып отыр. Қазір байып отыр. Иә. Білмеймін, өзім қантпен шай ішпейді екенмін. Иә. Ол бұрын бал сатқан, білесің ба? Нарынқұл жақтан келсін, тұзбен ішемін шайды. Ей, ол бал сатқан болған деймін, білесің ба? Балық. Бал. А, өмірі бал десей. Күлсе өтірік. Сөйтіп қантпен бал сатып отырып, мынандай үй алғанына мен де таңғаламын сол кісінің бар ғой. Бұл әшейін леп қой, басқа үй қылуға да болады. Е. Е, мына істегендерің бәрі. Сіз нешінші объектіңіз алып жатқан? Ой, мен 74-ші объектім бұл алып жатқан. Қойшы. Е. Мына жерді немене ашып қойғансыңдар? Бұларды кішкене жаппайсыңдар ма? Жоқ, мынау сквозняк болсын деп кішкене. Қалай сквозняк болады ол? Қалай сквозняк болады? Жоқ, ана есік ашылады. Ана есік пен ана терезе не үшін мына жерде? Мына стенаның арасын немене ашып қойғансыңдар мына жерде?
Кергенин айтпай ме қазір ана бастық не? Немене оп отыр? Мына қымбат диван де немене мына құрылыстың тура ортасына отырсам мына жерге? Жоқ, біз ұйықтаймыз ғой жат. Ұйықтаймыз ғой. Жатсаң бір баңжаға бір жатсаң да мына диван ертіп бұзылса білесің бе қанша төлейтінін мына үстіне? Қанша? Қанша төлейтінін? Білмеймін, қымбат қой көрініп тұр ғой мынау. Жоқ, бағасын білмеңіз қалай айтасыз? Е, менің емес қой енді. Көрініп тұр ғой қымбат диван екені. Жоқ, мен емес қой, мынау ғой жатып жүрген, серейіп. Аға, сүйіп жүрсіңдер ме? Сүйесің ба? Сүйем. Басың ар жақта, аяғың мына жақта жүрсе жатасың. Былайынан жатып жүрмін. Ортасынан сындырып жатып жүр. Кешіріңіз, кешіріңіз, өзі кешіріңіз. Мынан бәрін неменеге қойып қойғансың, мына алсаңдаршы кішкене қазір. Енді біз строительіміз ғой, қызықсың да, сол үшін. Істеп жатқан нәрселерін көрсетпейсің. Мынаның бәрін бояп жатыр. Е, кеспе оған. Ей, мынаны боя деген жоқ қой саған. Стенаны бояйсың, стена. Бәсе кеше келгенде мына диван қара еді, бояп қойып осындай қылып тастадық біз. Сен жалпы не істейсің сен? Не мына жердегі мақсатың не, қызметің не сенің? Мақсат помощнигім ғой ананың. Помощнигі? Иә, ана несін жанында жүретін. Не дейді андай? Подсобщикім ғой. Не? Не? Көмекшігі көп. А, подсобникпін ғой. Мына не істейді мынау? Айтшы сен. Ана айтқан істеймін. Кранштейн қоямыз. Кранштейн қояды. Кран. Сен жаңа ғана білмей тұр ғой кранштейн не екенін. Кранштейн қояды. Кранштейн қоямыз. Не? Терезе сүртеді. Терезе сүртеді? О, терезені сендер біткеннен кейін басқа біреулер келіп сүртеді үйдің барлығын. Айлығын таратады. Қазір бас келген кезде бас келе жатыр, бас келе жатыр, бас келе жатыр үйдің үйдің. Оларды алып таста сен. Жоқ, қамап. Қалайсың? Қамап тастаңдар олар. Алдындағылар ғой, бізде ана объект істеген. Е, ой, адам екен ғой. Е, бұлшық қылыпты да ананы. Давай, хотя бы 2 айға түрмеге қамаңдар олар. Қама? Түрмеге қамапсыңдар олар. Е, үйдің бәрін бұлшық қылған ғой олар. Үйдің бәрін бұлшық шығарыпты олар. Ой, құрылысшы деп алып келгендер құрылысшы емес болып шығады ғой оның. Давай, короче, 2 айға қамап тұрсаңдар, ничего не жоқ, давай. Хорошо, давай, миллион кімге беріп жібер? Иә, 2 миллион беріп жібер, балалар әбетшісін. Е, қазан жақта тағы бір үлкен коттедж жасап отыр ғой, соларға бір 3 миллион бере салшы, бір түскі ас ішіп келсін. 3 миллионға әбетшіп жүр ғой. Иә. Хорошо, енді машина енді не қиналып жүрсе, алып бер, машина алып бере салшы, жүрді. Балалар енді үй істеп жатқан нормальный сол балаларға бер, машинама не сұраса соны бәрін берші. Главное ана үй бітсін. Жеңгең тыныш болса болды ғой. Бұл неше үйіңіз бар? Басеке, ассалаумағалейкум, баке. Қалайсыз? Неше үйіңіз бар сіздің? Келіншегіңізде бір үй, мына үй бір үй. Жатам, қалай бітіп жатыр ма мынау? Бітіп жатыр, соны жаймен істеп жатыр мына жерде. Е, мынау. Нең түсіп кетті? Жоқ, өлшейін, сразу өлшегем ғой жүрген жерім бәрін. Жүрген жеріңді өлшеймін дейді. Статология жұмыс қандай? Ұқтың ба? Құрылысшылар бұлар. Құрылысшылар? Да, құрылысшылар. Жаңадан келген құрылысшылар. Алдыңғы құрылысшылар кетіп қала берді ғой мына үйден. Алдыңғыларды мен соттатып жібердім ғой. А, жаңа айтып отқаның сол ма? Е, қамап тастады оны. Не? Білгіш. Салмағың қанша сен? 82. Қанша 2? 82. Салмағың 82 ма? Е. Сен не істеп отырсың? Салмағымды өлшейін деп отырмын. Салмағыңды сөйтіп өлшейсің ба? Сен мынаның салмағыңды өлшеп отырсың ба? Өзімдікін. Сізге қанша салмақ керек айтсаңызшы, солға екен. Жоқ, ма алдыңғылар, біздің үйді істегендер мынандай семіз. А, жоқ. Ана потолок жасаймыз деп кафель сындырған ғой. Ақшасы көп бір деп отырсың. Сен кім бергеш? Мына жерге тұрш. Жүрш былай қарай. Төбені сызбайсың ба? Жоқ. Аналар кафель сындыр, мынау енді қазір бір нәрсе істеймін дейді. Жоқ, жоқ. Төбе сызық, сызық болады ертең бар ғой. Бұлар астын істейді, төбесін сызып кетеді. Бойым деген сорайып. Кешіңіз, зерлеп жүрем ба? Предоплата бересіз ба аға? Жоқ, жоқ. Қалай істейсің? Сұвақ істей аламын ба? Сұвақ істеймін. Предоплата деп. Сен бойыңыз предоплатаны мен сұрайсың сен. Басқа сұраған несі предоплата? Немене олар дұрып алсын сен? Мен? Немене сен ұрмасың ғой? Мен ұрым керек қой бұларды. А, қатты тиді. Қатты тиді ма? Е. Так что байқап жүрдіңдер. Болды, кешіңіз. Сен мынаны білесіңдер ма, кімге соғып жатқан? Е, кімге со? Кімге со? Мына үй мен ана өзім қызметшілерім ме? А? Үй жинайтын, уборщица, үй қарайтындар. Бала бағатын кімдерге не қып қоямын? Көке мен асырап ас. Кімдерге соғып жатсыз? Сен жүрдің, сен бойын мұртиып маған ұнамайсың. Мына жақсы мына. Не істей аласың басқа? Әдейі бой ұзындарын алдым ғой, басеке әдейі бой ұзындарын алдым ғой. Құрылыс. Е?
Кичкен узундау сыяксың го сен? Мен узундаумун. Мен жерин кат көтөрүп кетти го сен. Сен боюңузду таа эсте аласың сен? Мен ба? Бала багасың ба? Бала баган баган мо күтүүчү болом. Мен бала тубам. Эй! Бала тубам деген эмес? Туган балам балам. Бала бала жок карайм бала карайм. Мен балам кат жылайт. Жылайды? Иә, көп адам көнө бермейт да. А кичкендей балам да жылаган токтомайт бар го. Жубат аласың ба? Жубат алам, жубат алам. Жубат чыккан. Жылама. Эй, сен балам өлтүрөсүң ба? Жылама деп мен де айтам, он эки рет айтам мен да. Жылама, жылама депчи. Сен бирок рет айтпайсың. Жылат, жылатсайшы ба? Жылат, жылатсайшы ба? Әлде, ұйқтат. А, жылат, жыласаңшы. Е, мен балам сұр. Басеке жыласаңшы. Эй, жылама, ой. Уа! Эй! Эй! Сен шоштасың ананы. Кешіңіз, басеке. Тілі шықпай қалады ана баланың. Кешіңіз. Сіз жылаңшы, сіз. А? Сіз жылаңшы. Жылама, Мына ана де мына бала жақсы екен, э? Сайқы мазақ қой. А? Сайқы мазақ. Сайқы мазақ жақсың ба? Мазақ қой, сайқы. Мазақ қой, сайқы, сайқы. Мазайка, мазайка бар дейді. Мазайка? Иә, ваннаға мазайка. Жақсы деген мына не жақсы екен. Қатпаған ба? Уа, деп жанды. Э? Э, жақсы деген. Аласыз ба? Аламын мен сені. Бала кісіге аламын, э, бала кісіге. Біз екі адамбыз. Сен жыламайсың ба? Екеуміз, егізбіз. Бәсе ұқсайсыңдар, э? Қайсы үлкенсің? Мен 88 жылы туғам, ол 94-те. Екеуміздің арамыз қанша жыл көрдіңіз бе? Маған кішірек жастау егіз. Анамыз күткен сол екі аралықты. Ойбай. Бірақ бірге туылған. Бірге туылдық егіз. Жылдарың екі түрлі бірге туылдыңдар. Сондай ерекшелігіміз бар. Мысалы, мынау ауырса, мен ауырмаймын. Да? Бәсе екеуің бірдей киінеді екенсіңдер, иә? Ер түрлі киінсеңдер ауыр қоласыңдар ма? Ер тұрғыл. Әр түрлі дейді. Әр түрлі ғылымдардың докторы. Иә. Кешіңіз. Не мазақтап тұрсыз ба? Жоқ, жоқ. Күлдіріп тұрмын ананы, жұбатып тұрмын. Ананы ма? Иә, жұбатып тұрмын балаңызды. Е, мен балам үйде, сен ертең мынау жылаған соң үйіне кетіп қалып жүрме. Мен балам жылап жатқан кезде мынаны жұбатып тұрма. Предоплата, ерсін, ақша керек. Е, предоплата менен сұрайсың. Менен сұрамай ма предоплата? Предоплата мынау төлейсің. Предоплата бересіз ба? Мен бірақ бұған беремін ба, бермеймін ба? Берген жоқ қой. Одан неге сізден сұрайды, сізге бермейді, сізден сұрайды. Былай барасыз. Не барасыз? Былай барасыз. Неге? Неге басқа? Жоқ, сен қатты не алмашы, басқа бір бөлеге ұқсап кетіп басың. Сен ана неде істейтін бала емессің ба? Неде? Ана үлкен ресторан алдында сен істедің ба? Қай ресторан? Үлкен анау бір үлкен ресторан бар ғой. Біз ана үлкен баланы үйлендірген той жасадық қой, үлкен бір керемет бір ресторан бар. Сол әдемі жасаған, соны сен жасадың ба алдын? Иә, иә, екеуміз бірге жасадық қой. Жоқ, алдында тұрған сен ба? Алдында қайсы? Алдында сен жасадың, бүйтіп тұратын. Жоқ, жоқ, жоқ. Деп тұрады. Жоқ, жоқ. Ол ұзылған біреу бүйтіп тұрады. Ол үріп қойған кукла ғой. А, кукла ма, шар ма? А, жоқ, жоқ, ол ресторан алдында кір, кір деп шақырып тұратын ғой. Иә, анда бүйтіп тұрады. Иә, иә. Жоқ, ол жоқ, жоқ, жоқ. Мен сен ба? Істеп көрсе, сен емес пе? Ой, мен емес, вообще келмейді. Иә? Келмейді. Ма, андай бір баланы жұбататындан да келді. А, деп андай баланы жақсы көрді. Иә, баланы айқарай аламын. А, деп. Айқарайсың? Сізге комната бересіз ба? Арстан сияқты. Иә. Бересіз ғой сізге комната. Айқа. Ө! Бұл келеді-келеді, балам жақсы көреді осындайды, анам. Ө! Деп айқайлайды. Саған бір комната беремін, бір бөлме беремін төбесінде, бірақ көп шыға берме, ә? Оған құрышты алу керек қой. Е, мен ана неге арыстанға деп алғанда ол бөлмені негізі. Арыстан асыраймыз деп, өйткені айқайлайды арыстан. Арыстан асыраймыз? Арыстан асыраймыз ғой деп, жолбарыс арыстан асыраймыз. Арыстанға тамақ беретін болып, мен кірейінші. Жоқ, сен ана... Сен арыстанның тамағы бол. Сен сүйт тамағы бол. Арыстан. Қанша күнге жетесің сен? Үш күн ғой, үш күнге жетесің ба? Оны неге арыстан өзінен сұрамайсыздар? Жоқ, үш күнге жетсең... Ол қайдан біледі? Үш күнге төлейін саған. Предоплата беріңіз, мен тамақ қойын. Жақсы, мен арыстанға негізі бір 40 миллионға тамақ аламын бір күнде үшін. Маған 30 миллион бере салыңыз, арыстанда не қылмайды? Қалған 10 миллион өзің сөйлесесің ба? Қарсы арыстан? Жоқ, өзім реттеймін ғой, сіз берсеңізші. Болды, мен саған беремін. Мына балам, мен тұр, сендер біртүрлі болып тұрмаймын. Бір жерін көрген сияқтымын сендер ше. Қайдан көрдіңіз, басеке? Мына мен құрылысшы екен күмәнім бар, а? Құрылысшымыз. Сендер ана не емес па? LRT-ні бітірмей кеткен балалар. Бәсе, мен қарақтан көрдім деймін. Мыналар LRT-ні салғандар ғой. LRT-ні істеген сендер емес па? Жоқ, жоқ, жоқ. Сен ғой, ей, сен алдамасың. МРТ-де істеймін аға. МРТ? Не ол МРТ деген не? Омыртқа, омыртқа, МРТ-лар. Сүремей МРТ-ға сүремей. Оны да сен істедің, е? Басты сүремей. LRT-ні де сен істедің ана жүретін. Сол бітірмедіңдер сендер.
Soğuk bitirgen yok. Bitirgen yok bunlar. Nasıl türlerine karayın boyuzun kayaktan koyun bit durup. Ulan so töbesini jasam, asın jasağından beri istedi de. Töbesini osular jasa koyun. Dergel. Boy zoran. Ular töbesini jasa koyun. O, bu bazege. Men kaz polisiye şakırayın. Onda polisiye şakırayın. Jaksız kap verdiniz bunlar. Zavlet kaç! Balak suç şakırayın. Рахмет, олай болса орта қарай әншіміз шақырайық. Шыңғыс! Sağan bol alama seni bağırmağan bol alama seni bağırmağan bol alama seni bağırmağan seni bağırmağan bol alama gülleme dostla gülleme dost benim gündür oralama beni bağırsağan bol alama seni bağırmağan bol alama dostlarımla ayır bastamayın altında da kımız altında da kımız oralama. Болған жоқ деп ойлаймын бірден енді саған құрылысшы болып бірақ мынандай бастықтармен өмір кездеспеген шығарсың
Және сен мынандай бір әртесің болмаған жоқ. Әртесі болмаған. Кез келген жерді лақтырып кететін, қатап кететін. Құрылыста бәрі болады, бірақ енді мынандай сен қатып. Менде де лақтырып кеттім, мен Нұрдәулет қаш дедім ғой болды ғой. Бірге қаш. Краш дей не екенін білмейді десең. Ал қал қиын болған жоқ па? Қиын болған жоқ. Нормаль. Бірақ сөздер ұмытып қаппын мен бір екі сөздерді. Құрылыста негізі білмейтін нәрсе анау болады ғой өзі. Сол тура сол жерде жасаған кезде ақшасын бірден беретін жұмыста. Білмеймін деп айтпайсың ғой өзіңіз. Иә, сразу ақтыра аламын. Жоқ, білеміз ғой, білеміз. Жасаймыз ғой өзіміз. Өзіміз жасай береміз, жасай береміз деп. Мына электрик шығады, жоқ, жасай береміз өзіміз электриканы деп жұмыс алып. Сондай болады ғой. Машина істейтіндер де бар ғой, мәкер. Машина істейтіндер де болады ғой. Енді бір ашқанда жұмыс істеген, бүкіл стройкада істегенде ешқайсысын білмеймін ғой мен ішімді. Мәкең бір несі болды, БМВ деген машинасы болды. Өмір бұзылады да. Неге апарасың ғой, Карстиге барып. Апарсаң, БМВ-ны ешкім білмеймін деп айтпайды ғой. Машина апарсаң, мына жер бұзылды, істей аласың ба, барат десең. Өз істейміз ғой. Адам істеген адам істейді ғой деп жүр. Капотты ашады. Істейсің ба? Точно ма? Шынымен істейсіңдер ма? Или мына жақта білетін біреуге апара салайын. Жой бауырым, қойып қойшы қазір. Екі минут дейді. Капотын аша берші, капотын ашып қойсын. Бір кез кіріп кетті. Капотқа кіріп кетеді де. Қарап тұрды ма? Шлангысы кетіп қалған. Өзі білетін нәрсесі айта ма? Бұл баған от алғанда дырылдайтын ба еді? Жоқ, кіреді да капотқа қарап сосын ойланатын сияқты, не айтсам екен деп ше. Не бар еді өзі неяқтан деп. Жоқ, білмеймін деп айтпайды ғой ең басы. Кіреді да біраздан кейін уже бір сағатта. Айна сен айналып келе бер бауырым, тірліктерің болса жасап келе бер, жасап қоямыз ғой дейді. Бір айналып келесің ғой, бір 2 сағаттан кейін, 3 сағаттан келсең әлі жұқылан тұрады капот ашып. Не болды десең, қас сол бір неде құсас БМВ таппай жүрмін дейді. Сұрау алайын деші. Енді бізге хабарласқан көрермен бар, сіздің ойыңа пікір айтамын дейді сенің. Yeah. Семей қаласынан Қарлығаш ханым хабарласып отыр екен. Семейліктерге сенің ойың ұнамай қалуы да мүмкін. Ұнап жатса алғысын айтып жатады. Сәлеметсіз бе? Қайырлы түн. Түн сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе? Түнгі хабар оразаларыңыз қабыл болсын. Біріншіден амин айтқаныңыз келсін өзіңізге де. Қарапайым қазақтың баласын таныдыңыз ба? Күнделікті. Ау. Қарапайым қазақтың баласын таныдыңыз ба деймін? Танымадым бұл баланы. Біз күнделікті көрерменбіз ғой. Бұл баланы танымадым. Бірақ қойылымы жақсы. Енді сіздер ана Нұрболға бәрлеріңіз ол енді күнделікті өзі үйреніп. Күнделікті мен ашып жүрген баласыздар ғой деп қойсаңыз. Иә, біз енді мына бала жақсы, ұнады. Бір бала жақсы, екі бала өкінішке орай деп орай. Нұрболхан бауырының рөлі жақсы, керемет ойнайды. Рахмет, шүкір айтыңыз. Мақтама бізді деп көне қалып, бірақ мақтап қояйын. Бұл Қарлығаш ханым деген Нұрболханның семейдегі құдағайы. Бәрі мен танысым болады екен де, бүкіл Қазақстан. Рахмет, Қарлығаш ханым, аман болыңыз, деніңіз сау болсын. Жақсы хабар, бізге өте ұнайды. Рахмет сізге. Рахмет. Рахмет көп көп. Рахмет. Иә. Арасында енді ондай болатын шығар. Мысалы, таныстырып қояйық. Сап-сары Мерседесі бар. Нұрдәулет, неге сап-сары айтпақшы? Сары әшін дейтін маркетологический ғой. Оны бояттың ба әдейі? Иә, бір. Сары әдейі ма? Жоқ, жоқ. А, түс бояттың ба? Наклейка. Наклейка. Негізгі сары ма өзі? Жоқ, қара. Наклейка. Қара машинаға сары. Жоқ, жастар арасында сен жаңа көңілге тиіп қалмайтын шығар енді үлкендер танымадық деп жатқан кезде. Жоқ, көбісі кабинет енді. Мен сені танымаймын балам дейді, тұршы дейді да, сүркесейші дейді, өзің сүйен жоқ дейді, тұрғызақ қойды бір өзіңді. Шығы деді, баламды жіберемін дейді, болды. Өзі сүйпейді, балалар үшін. Енді әркімнің өзінің көрермені болады, әр жастың өзінің көрермендері бар ғой, сондықтан да бізде балалар танымай жатады, жас балдарға мысалы. Аналар айтып жатады ғой, балам келді түсіп алады, қойшы маған түспеймін деп кәдімгі айттың ғой енді мені еңбектеген баладан қарт қартайған жасқа дейін мысалы менімен фотоға түсіп қартайған жасқа дейін қартайғандар қартайған бірақ жасқа қартайған жасқа дейін иә енді жастың түрлері ғой енді аталар апара бер сот келе жатыр деп ойлайсыз деп бәрі фотоға түседі деп айтайын деймін ғой шүкір әйтеуір бәрі жоқ барлығын бірден бәрін бірдей тану міндетті емес деген сияқты ғой енді тараз жақта таныстарыңыз бар ма жалпы бар иә динара хабарласып жатыр екен тараздан пікір айтады динара алло сәлеметсіздер ме алло кеш жарық алло қалайсыз жақсы кеш жарық барлықтарыңызға сіздерді көріп тамашалап отырмын рахмет рахмет сары машинаның егесін таныдыңыз ба танимын
koyulum öte keremet boldu. Bırak talabı endi pikir aytu koy. Ya. Yok, talap pikir aytu gana emes. Özüñizdiñ tilegiñizdi aytıñız nemese tağda bulay bolsa. Jok, birinci pikirin tıñdayıq. Orsan dep turğan siyaqtı. Айта беріңіз пікіріңізді. Қойылым өте керемет болды. Енді сіздер жаңағы мықты актерсіздер, барлықтарыңыз алып шықтыңыздар. Нұрдәулеттің жаңағы қорқытқан жері ғана ұнады. Бірақ Нұрдәулеттің жеке өзіне келетін болсам, өте қатты сыйлаймын, құрметтеймін, және де фанатымын, көремін. Неге бірақ деген жоқ? Рахмет. Алмасын шабыт келіп қалды, келмейтін кезде. Сіздермен кездесіп отқаныма да қуаныштымын. Жақсы, сау болыңыздар. Рахмет, аман болыңыз. Иә. Енді бұл меніңше гифтен ұтқан біреу ғой железіні. Иә. Кездесулерге көп шақыра ма қазір мотивация жастардың арасында? Болды. Ондай нәрсе екеумізде бір неге барған кезіміз болды. Мотиватор болып барған ба? Ақтауда болды. Бір үлкен жиын болған. Ол жерде мен енді жаңағындай кездесу болды да, ол жерде мен жүргізуші болдым. Спикер ретінде Нұрдәулет барған болатын. Шүкір айтыр енді. Кәдімгідей ақшамызды алып бардық. Не айтты? Енді өзінің өмірін айтып берді. Бірінші рет ол кезде. Өмірін айтып берді. Мысалы, маған өткен жоқ, қызық емес маған. Жоқ, бірақ өзінің сол жерде қаншама жастар болды, иә. Блогерлікпен айналысатын, интернетпен қалай ақша табу керек, қандай жолда, бағытта өзінің стилін қалыптастыру керек. Сол жағынан өзінің өткен өмірін баяндап берді. Біраз жастарға сол жерде өтті негізі. Біраз қолдап қошеметті, иә. Негізі өте қазір жақсы жастардың бар артынан 3 миллион оқырманың бар. Оның барлығы жаңа айтып отқандай өзің барлығы өзің артыңнан ерген жастар. Дұрыс бағыт бағдар көрсетуге тырысып жүрсің. Кез келген ана баласының жаңа өзің айтқандай дара болса, дара болғаннан кейін дана болса дейді, топтан озып шықса, елге көрінсе дейді. Және де артынан ерген інілерді, қарындастарды дұрыс бағытқа алып шығу кісен мойынды үлкен жүк тұр қазір. 3 миллион оқырман деген шынымен де оңай емес. Жаңа өзің айтқандай, таңертең бір нәрсе салуға да ойланып барып саласың, қорқасың дегендей. Шынымен де күнделікті YouTube-та 20 үй деген бір нәрсе бастады. Жоба, иә? Жоба, иә, ол YouTube-та салынып отыр ғой. Ол қанша үй берілді? 5 үй берілді. Қашан бастадың оны? 1 жыл болып қалды. 1 жыл болып қалды, иә? Жинаған сумаға беріп, мен жинаған сумаға енді бағанды ғой. Талаптар қандай? Не істеу керек? Талаптар ештеңе жоқ. Мен әр қалаға барып өзім сол жалғыз басты аналарды, көп балаларды өзім барамын да, лично көріп айтпаймын. Өзің таңдайсың ба? Иә, өзім таңдаймын. Бірақ қиын екен өте. Барасың, білесің. Неше түрлі сөздер келетінін түсінді ғой енді. Біреуге барасың, біреуге барасың, үй күшті де, үйде үй кірсем. Квартира бол дейді. Дәу үйде отыр. Продукты мен кірген жоқ, мен тастадым продукты. Ренжімеңізде кетіп қалдым. А, мұқтажбын деген. Иә, мұқтаж. Мешітке тіркеліп қойғанда барасың, көресің. Дәу үйде тұрып отыр енді үлкен. Квартира бол балам дейді. Айтқан жоқ, үйге барып көрсек, продуктын берді, рахмет тәте деп шығып кеткен кездер болған. Көп енді біреуге барасың да, бермей кетіп қаласың да, ертесіне басқа біреуге бұйырып қалады, сондай кезде анау қырсық болады, ұрсық болады. Біреуге бұйырып қалады, сондай қиын енді. Жайлап-жайлап жүріп үйреніп отырық арттарыңыздан. Иә, шыны керек енді ол әлеуметтік желі деген қазір адамдар бір масылдыққа бір баурап жатқандай болады. Иә, біреу бірдеңе берсе екен, бір нәрсе болса екен деп әйтеуір. Иә, сұраншақ болып баратқанда өтірік емес енді, жалпы жоққа шығармаймыз. Мен сұрайын дегенімше, қазір бәрінде сондай сұрақ бар шығар. Бұл сен таңертең мысалы тұрғанда өзіңе күнделікті бір жұмыс секілді қоясың ба? Таңертең ерте тұрып. Мен тұратын. Жоқ, тұрғаннан кейін таңертең бір жұмыс ретінде мен осынша сторис салуым керек. Түсте осындай түсте деген. Негізі блогерлердің көбісі бір күн бұрын түсіріп қояды негізі. Ондай кездерде болады. Ондай кездерде болады негізі. Жоқ, болады ғой. Ертең бір қауырт шаруаларым бар. Бірақ ертеңгі салатын стористарымды мысалы бүгін түсіріп дайындап қойым керек. Мен кәдімгідей жұмыс па деп сұрайын деген ғой, кәдімгідей өзің. Жұмыс негізі, иә. Сен жанымда мысалы өмір жаным көмекшілігімді әдейі достарым ертемді ауылда. Жүрші бір күнге екі шей барып қайтамыз деймін ғой. Екі күнде анау ауылда жұмыс істеп жүр, строй істеп жүрген балдар ғой, кәдімгі мықты, кәдімгі шаршамайтын, аздаса алтыда тұрып кешікті онда ұйықтайтындар. Екі күн жүреді де бүйтіп келеді ғой Алматыға. Жүреді, кешірші дейді, пожалуйста, мен сені жүрмеймін, иә, қиын екен өте жүру дейді. Өйткені ол былай физик шаршағаннан психологи шаршаған өте жанында жүреді, артында мазалайды, мені ашып кетеді, бір жерге барады, ұрыс керіс болады, андай болады, эмоция біреуге андай болады, видео түсіресің, ұйықтамайсың, ұйқы жоқ, жол, жол, блогер жол, ауыр жол деп жоқ, сол екі күн жүріп өзімен қанша он шақты досымды әдейі бірге алып ертіп
Сәбәлді ұшпаған достарым бар, ұшырып көрсетпеймін бір жағынан. Сөйтіп достарымнан арылып атын деп қойсаң. Сөйтіп көрсетіп жұмыс оңай емес екен бір осы. Әр өзінің қиындықтары бар ғой әр жұмыстың. Дұрыс. Жоқ, кейін мысалы да, ақсақал болса ше, немерелеріне. Я енді 3 миллион батпеш. Жоқ, блогер мысалы қартайғанда, я. Мысалы қартайғанда болса елестесең. Немерем қайда тығып кеттің заттарым деп. Ну, ты уйдешь оттуда. О, құрметті достар! Айқайламыз ғой. Айқайлама. Немерелерін айқайлап. Ну, кеткен! Жоқ, негізі, қартайған болсаң да, мысалы, ол кезгеден бір 5 миллион, 6 миллион, 7 миллион болды дейік мысалы да. Кімге қалдырасың мұрагер ретінде айтшы? Кенжесі мен. Иә. Үйдің досыңа ма? Иә. Балаларыңа ма? Саған оқырмандарымды қалдырамын. Жоқ, бөледі ғой байлықтарын. Үлкен балам 1,5 миллион оқырман саған. Бөліп отыр ма? Екі аккаунты бар ғой. Екі аккаунты. Адиашымның бір. Сұлу шаш нижний правильге дейін сенікі. Ермектен бастап ортаншы балама дейін деп бөліп отырса бәріне. Екі аккаунттың бәрін. Қартайғанды елестетсең енді сол жасқа жеткізсін Алла. Сол жасты берсін. Біз бір аккаунттың өзіне сторис салуға уайымда кейде қиналып кетеміз. Не істейміз? Не анау 3 миллион халықтың хақысын беру керексің ғой мысалы деймін да. Олар күнде сені қарап отырады, не істей деген сияқты. Сенде екі аккаунт, біреуінде 3 миллион 100 ба? Екіншісінде 2 миллион ба? Оның барлығын YouTube-та, YouTube саламын, YouTube, TikTok саламын. Екі ауылдың әкімі екен ғой, ойнамайды ма? Бір ауылдың әкімі деп. YouTube-та тағы бір ауылдың әкімі. Ауыл емес, кәдімгі қаланың әкімі ғой, 3 миллион халық тұрғыны бар. Сайлауға қатысса, железін бірінші орнына деген. Өзінің дауыс беретіндері бар ма? Өзінің дауыс беретіндері. Негізі Нұрдәулеттің армиясы мықты негізі. Нұрдәулет а десе барып а деп жүріп кете береді бәрі ше астына. Оқырмандар мысалы да. Анаған дауыс берін десе барып а деп дауыс бере салады. Анаған кіріп барып лайк басып а деп лайк баса салады деген сияқты сондай. Енді ең басты сен бұзылып кетпеу керексің. Иә. Ана біз гастрольге барған кезде білесің ба, Жанарбек деген бір ақын жігіт өзінің шәкірттерін ылғи бізге алып келеді, театрға алып келеді. Концерттен кейін міндетті түрде оның шақты шәкіртін алып келіп талқылайды біздің концерттің нөмірлерін. Ана нөмір қалай болды, неге ол былай айтты, былай айтты дейді, содан кейін шәкірттеріне айтады. Енді сендер осы ағаларыңа, өнердегі ағаларыңа еліктеп жүріңдер дейді да. Содан кейін айтып айтпағаннан кейін шәкірттер сұрайды ғой, сонда біз кімге еліктеуіміз керек деген кезде. Өнерде өзіңе қандай өнерге қызығасың, сол өнердегі бір адамды тапта, тұлғаны полный зерте, соның өмірін өзіңе үлгі тұт, айтқан сөздерін үлгі тұт деп, соған елікте деп. Кімге деп қоймай қойды дейді, білмеймін, Музартта Сәкен ағаларың бар, өнер құрандары бар деп айтып дейді да. Сон болды ағай деп бәрі кеткеннен кейін түнде барып Құдайға жаным, е Құдай, енді Сәкен бұзылып кетпесінші деп дейді. Сол сияқты енді бізде бүгін қонақта болған Қазақ Республикасының мәдениет сіңірген блогері Ұлы Дала Қазақ Республикасының мәдениет екінші аккаунты. Не айттың? Мен сөзіме не істейсің ғой, осы трейлерсіз. Нұрсұлтан Әбікенов. Нұрдәулет әнәне! Осымен бүгінгі хабарды аяқтаймыз. Құрметті достар, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, түннен тыныш шығайық. Қолы бостық, қарын тоқтық, аздырар адам баласын дейді. Қолымыз босамай құрылыс болсын, қандай кәсіп болсын, іс қылайық, тірлік қылайық, әрқашанда пысық болайық, бай болайық, қуатты болайық. Бір сөзбен айтқанда, нет ничего невозможного, да? Жақындарыңыз аман болсын, аналарыңыз аман болсын. Аман болыңыздар. Бай, қысқаша айтқан кезде лайық емес, лайықты өмір сүрейік. Баршаларыңыздың құрметіңізге тағы да Асан Пердешев, Әсем Әншірқайт, құрметті достар, қошеметтеріңіз болсын. Көрсеткен жақсы алтылаш бірге бағдарламасын Асан Пердешев! Барамын.
барамын. Nasıl paranın?